құтылыш жолы да еллұқым болсын. Авторы Абдуәли Айып. Ассаламу алейкум, хөрмәтлік оқырмен. Уйғыр яр фонды, уйғырда пәнні умымлаштырыш, илімні, ейішні мәқсәт қылып, мән вә бәдінім, мән тарихым, мән вә вәтінім, мән вә илім пән, мән вә дүния, мән вә сияси дүния, мән вә илахи дүния. Уйғырланың кемлік тарихи, қатарлық бір юриш китапланы нәшір қылдырмақчы. Китаптың кірген кірім, Уйғыр Яр фондының мукапат, ярдам вә юләш түрлерге шылтылыды. Төвәндә китаплағы езілған умуми кіріш сөзін сундым. Мән вә чек-чекіт білән башланған бу юришлік китапны бұндын 7 ел бұрын әвлад ішқы диянған бір түркім пидакарлар хавал қылған еді. Шу жағда тұмшықтыки бір мәктәпнің оқытқычылары білән дүнияны, табиятны вә инсанны балаларға ана тілда қандақ түшендір шаққыда сөхбәтті болған едіқ. Улар мәктәпләге өз алдыға дәрслік тәсіз қылышқа ижазет берілген пұрсәттің пайдылынып, әптіде 2 сағат ана тілда өтіледіған бір юриш дәрслік түзмәкчі болышты. Мән улаға бұ дәрслікні Қытай тәшәббіс қылыдыған сақты коллективизмнің әксіче өзлікні тәкітлейдіған мән білән башлашны еттім. Башланғышқа мән вә бәдінім, мән вә айлам, жәмәтім деген 2 китап. Толықсызға мән вә тарихым, мән вә зімінім, мән вә илімпән деген 3 китап. Толық оттырға мән вә дүния, мән вә илахи дүния, мән вә сияси дүния деген 3 китап таярланмақчы болды. Бұ китапладың мәқсәт пәрзәнтлеріміз үйгінішіні авал бәдінідің вә айлысыдың башлысын. Андың чүшенчісіні мүллет, илімпән вә тұпыраққы кенайтсын. Ақырда мадди вә илахи дүнияны мүкәммәл игіліп, хайат yolu да тинәп тәмтіріп қалмысын. Тұрмышқа, чырмашқан сақты тибабет, мәккар сиясет вә ялған илайетке алданмысын дегенден ибарет еді. Байқышымча вәтінімізді кішілеріміз кішігіден башлап, өзіге бір өмір хәмра болыдыған бәдіні әққіде үлмей түшенчіге игі болмағачқа, бізді дахан, перхон вә риякар теуіплар базарлық еді. Кішілеріміз тәби вә іжтимаи апет, кеселлік, қиырлық вә өлім хәққіде пәнни саватқа игі болмағачқа, хұрапатчылар диндарлық тонуда, өрмәт төріде улығланады. Халқымыз сиясет, халқара мұнасыбет вә дүнияви тәртіп хәққіде мәрпәтлік болмағанлық үшін дайым залымланың қолыға, қолығучысыға, яки қолладыки ойыншыққа айлынып қалады. Оқуқсызлық, марыпсызлық, пәннің умумлашмаслықы, бекінділіктің әнеге айлынып кетіші қатарлықлар уйғырны барғанча чөктірмекте еді. Бұ халетні өзгәрттіш, зұлымға, надалыққа, хұрапатқа жәң етіш болса, бұланы көрмәс кісіліш, ыстықпалсызлыққа, жахалетке вә қарлыққа ем болыштың ибарет еді. Шу қытымлық иғылышта ғайратки келген пәрваны ұстазланың тәшәббісі білән мән бір юриш китапның лайясыны отырғы қойдым. Китапны түзіш ішіға 10 елден артық оқытқычылық тәжірбісіге иге достым
Ahmet mesul boldi. 2013 yıl Ağustos'ta kitaplar bitti. Men resim kırgızış, künük mü teyarlaş, oğutkıçılığa körset mü tüzüş, Katarlık işlerini kıladığan çağda kamakı ilindim. Men çıkıp duruşumga Kadinas dostum tutulup ketti. Kitap men de kaldı. Men muhacirette bu kitapka kaytı işleş arkalık biri bizde pen omumlasın, ilim yeyilsin. Yeni biri kamakta kalgan dostumun ümidini aklay dedim. Uygur yardaki dostlarının koşuluşu ve okuçularının iştirakı bilen bile bu bir yürüyüş kitap royap çıktı. Diginimdek men bu kitaplar üçün künükme hazırlayalmadım. Resim kırıştıralmadım. Dostum kamaqtı bolgaçka kitabını tüzeşte kullanğan menbelerini sürüşt kılalmadım. Pekat tahrirleş ceryanı da bazı tuluqlaşlarını kıldım. Vatanda şarait çeklimisi sebeplik deyilip kalgan söz, cümle ve otalğılarını yenilap çıxdım. 2019 yıl 2. ayının 15. günü.